Мә, күшті екен үй жақтарыңыз. Күшті, күшті, күшті. Анау екінші этаж менің үйім, түсіріп Қайсысы? алшы. Анау, міне, екінші этаж. Мынау ма? Сосын мына бір екінші этаж түсірмеші, жыным келеді. Сол көршіме бар ғой, бір мақтаншақ келіншек бар ғой ше, машинасын көрсетіп күніге, жалғыз содан машина бар адам ұқсап, алтындарын тағып шығып, кілемдерін қағады күніге бар ғой. Ұят емес па? Менде де бар ғой, мысалы, бізде де кілем бар, менде де алтын бар, көрсетемін десем, ұят қой. Қайсысы? Мына үйді айтып тұрсыз ба? Мына көк пердесі бар? Иә, сол көк перде. Қара, көк пердесін де сыртқа шығарып қойған ғой, бір перде, жалғыз сода бар адам ұқсап. Ол менің әпкем ғой. Мен сол кісінің үйіне қыдырып келдім ғой. Қойшы. Иә. Енді жақсы келіншек, енді обалы не керек? Әй, бар болғасын көрсетеді адам, дұрыс па? Жоқ болса, несін көрсетеді? Дұрыс, жарқырап шығып, кілемдерін жарқырап тұрып қақсын. Иә. Бар болса, мен де тақпаймын ба? Жоқ болғаннан кейін ғой. Адам өзінше болып, өзіндік орны бар, өзінше адам, өзінше жүру керек, дұрыс. Оны сөйтіп Не ойла. деп кеттіңіз сіз? Өзінше, өзінше.